Сәлеметсіздер ме, құрметті 3-ші сынып оқушылары? Сіздерді жаңа оқу жылымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге жаңа оқу жылында сәттілік тілеймін. Олай болса, балалар, бүгінгі өзін-өзі тану сабағының бүгінгі өтілетін тақырыбымыз жалпы адамзаттық құндылықтарды меңгереміз. Бірінші сабағымыз. Сабағымыздың құндылығы дұрыс әрекет, қасиеттері, қамқорлық, ұқыптылық, әдептілік. Сабағымыздың мақсаты оқушыларға туған жерін, жалпы адамзат құндылықтарын үйрете отырып, дұрыс әрекет құндылығының мәнін ашу. Бүгінгі біздің сабағымыздың дәйек сөзі. Жалпы адамзаттық құндылықтар өзін-өзі танудың негізі. Барлығымыз бірдей қайталаймыз. Жалпы адамзаттық құндылықтар өзін-өзі танудың негізі. Сара Алпысқызы Назарбаева. Оқушылар, кезекті айдарымыз мұғалімнің сыйы. Бейнероликке назар аударамыз. Керемет оқушылар. Олай болса, балалар, бейнероликте не ұқтыңыздар? Өз ойларыңызбен бөліссеңіздер болады. Оқулықтағы 6-шы беттегі таза бұлақ мәтініне зер саламыз. Таза бұлақ. Ыбырай Алтынсарин. 3 жолаушы бір бұлақтың басында бір-біріне кез болыпты. Бұлақ бір тастағы жерден шыққан, айналасы қалың біткен ағаш жапырақтары бұлақтың үстіне төгіліп, суы мұздай, салқын, шыныдай жылтылдап тұрғаны сонша әдемі таза бұлақ екен. Су шыққан жеріне бір қазандай тасты біреу ойып қорғаныш қылып, тастың суағар жеріне жазу жазыпты. «Әй, жолаушы болсаң, осы бұлақтай бол», деп манағы 3 жолаушы бұлақтан ішіп қанған соң жазуды оқып, біреуі саудагер екен, ол айтты: «Бұл жазылған ақыл сөз. Бұлақ күн-түн тынбай ағып алыс жерлерге барады. Бара-бара кеңейіп үлкейеді. Бұған бөтен бұлақтар құйып, сөйте бара үлкен өзен болып кетеді. Мұнан мұрат сол, сен де адам тынбай қызмет қыл,
еш уақытта жалқауланып тоқтап қалма, сөйтсең ақырында сен де зорайып мұратыңа жетесің дегеніме деп білемін, деді. Екінші жолаушы мүсәпір молда екен, басын шайқап: жоқ, мен олай ойламаймын. Бұл жазудың мағынасы сіздің ойлағаннан гөрі жоғарырақ соқса керек. Бұл бұлақ кім-кімге болса да даяр. Ыстықтағанды салқындатып, жанын рахаттандырады. Сусағанның сусынын қандырады. Оның үшін ешкімнен ақы дәметпейді. Бұлай болса, адамға да әбірет сол. Біреуге жақсылық етсең, ол жақсылығыңды ешкімге міндет етпе дегені болса керек, деді. Үшінші жолаушы көркейім келген бір әдемі жігіт екен. Бұл үндемей тұрды. Жолдастары: сен не ойлайсың? деп сұрады. Жігіт айтты: менің ойыма бөтен бір нәрсе келеді. Бұл бұлақтың суы бір орында тынып тұр. Шөп шалам түсіп, лай-қолқым болса, бұған адам мен айуан мұнша ынтық болмас еді. Бұлақ күні түні тынбай ағып тазаланып тұрғаны үшін ынтық болады. Олай болса, жазудың мағынасы көңіліңді, бойыңды осы бұлақтай таза сақта. Нешік бұлаққа қарасақ, күн түссе, күннің, шөп түссе, шөптің сәулесін көреміз. Көңілің сол рәушті сыртқа ашық көрініп тұрсын дегеніме деймін, деді. Үш жолаушы қандай бұлаққа кезікті? Бұлақ басындағы таста қандай жазу бар? Бірінші жолаушы сөздің мағынасын қалай түсінді? Ал екінші жолаушы қалай түсінді? Өзің мәтіндегі көңіліңді, бойыңды осы бұлақтай таза сақта дегенді қалай түсінесің? Ал оқушылар, келесі тапсырмамыз оқулықтағы 8-ші беттегі бірінші тапсырма. Ақиқат сөзінің әрбір әрпінен басталатын адамгершілік қасиеттерді тауып жазыңдар. Екінші тапсырма. Мәтінді оқыңдар, адамның әдетті істерін тізбелеп дәптерлерімізге жазамыз. Дәптермен жұмыс. Ақиқат, сүйіспеншілік, дұрыс әрекет, ішкі тыныштық, қиянат жасамау. Барлық адам баласын біріктіретін, бейбітшілік пен келісімде өмір сүруге көмектесетін жалпы адамзаттық құндылықтар. Жалпы адамзаттық құндылықтар уақытқа тәуелсіз және барлық адам баласы үшін аса маңызды. Өз бойындағы асыл қасиеттерді ашуға ұмтылу адамды жақсарта түседі. Жақсы қасиеттеріңді тек жақсы іс-әрекеттер жасау арқылы дамыта аласыңдар. Өздеріңді үнемі ізгілікке, жақсылыққа жетелей біліңдер. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, үйге тапсырма, Абай атамыздың «Ғылым таппай мақтанба» өлең шумақтарын жаттап келеміз. Олай болса, балалар, сабағымызды қорытындылай келе, сіздерге барлықтарыңызға көп-көп рахмет деймін.